Саламатсыздар ма, оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 7-ші сыныпта өткен қайталауға арналған есептерінің 21-ші есебін шығаратын боламыз. 21-ші есепте бізде теңдеуді шешіңдер делінген. Олай болса, 1-ші есебімізді бастап шығарайық. Мына жерде жақшаның алдына біз x-ті шығарып жіберсек болады, иә? Сонда жақшаның ішінде қалады 1.12 x қосылған 1 тең болады 0. Енді біз мына екеуін жеке-жеке нөлге теңестіреміз. X тең болады 0 деп 1 шығарамыз. Келесі 1.2x плюс 1 тең болады 1 деп 0 деп осылай шығарамыз. Бір жауабы бізде x тең болады 0 деген жауап бар. Келесі жауабын шығаратын болсақ, 1.2x тең болады 1-ді теңдіктің келесі жағынан шығаратын болсақ, минус 1. X тең болады. Біз минус 1-ді бөлеміз 1.2-ге. X тең болады. Минус 1-ді 1.2-ге бөлетін болсақ, 1.2-ні біз бұлай жазайық. 12-ні 10-ға бөлу деп жазуға болады. Тек минус 1 көбейту болып, бөлшектің алынуымен бөлімінің орындары ауысады. 12-де 10 болады. Тең болады минус 12-де 10. Біздің келесі жауабымыз не болды? X тең болады минус 12-де 10 болды. Бірінші жауабы мынау, екінші жауабы мынау. Келесі екінші есепті шығарайық. Екінші есеп 1.16x минус x квадрат тең болады 0. Жақшаның алдына x-ді шығарып жіберетін болсақ, жақшаның ішінде қалады 1.16 минус x тең болады 0. Енді біз қайтеміз, x тең болады 0 деп жазамыз. Келесі 1.6 минус x тең болады 0. 1.6 тең болады, минус x-ді теңдіктің келесі жағына шығаратын болсақ, плюс x. Біздің бір жауабымыз x 0, бір жауабымыз x тең болады 1.6. Келесі бізде үшінші есеп. 0.15x квадрат минус x тең болады 0. Жақшаның алдына x-ді шығарамыз. Сонда жақшаның ішінде қалады 0.15x минус 1 тең болады 0. x тең болады 0 болады. Келесі 0.15x минус 1 тең болады 0. 0.15x тең болады 1. Минус 1-ді теңдіктің келесі жағына шығаратын болсақ, плюс 1. Мына жерден біз қайтеміз x-ті табайық. x тең болады 1-ді бөлеміз 0.15-ге тең. 1-ді бөлеміз 0.15 дегеніміз қалай жазсақ болады 0.15 деп. Тең болады бөлу амалын орындағанда бірінші бөлшек қалпынша екінші бөлшек алынумен бөлімінің орындары ауысады. Яғни 0.15-ге бөлсек 2. 1-ді 2-ге бөлсек 2. x-іміз тең болады. X-іміз тең болады 2-ге. Бізде бір жауабы мынау, бір жауабы мынау. Келесі төртіншісі. Бес x квадрат тең болады x. Бес x квадрат x-ті теңдіктің келесі жағына кіргізетін болсақ, минус x болады, тең болады 0. Жақшаның алдына x-ті шығарамыз. 5x минус 1 тең болады 0. x-іміз тең болады 0. 5x минус 1 тең болады 0. Жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. 5x тең болады 1. x-іміз тең болады 1-ді 5-ке бөлсек 0.12. Яғни біздің бір жауабымыз x тең болады 0.12 болса, келесі жауабымыз x тең болады 0. 5-ші есеп. 1.16x² тең болады
алты үш икіз. Бір оннан алты икіз квадрат минус үш икіз тең болады нөл. Жақшаның алдына икізді шығарамыз. Жақшаның ішінде қалады. Бір оннан алты икіз минус үш тең болады нөл. Жеке жеке нөлге теңестірейік. Икіз тең болады нөл. Бір оннан алты икіз минус үш тең болады нөл. Бір оннан алты икіз тең болады минус үш. Теңдіктің келесі жағына шығатын болса плюс үш болады. Икісіміз тең болады үшті бөлеміз бір бүтін оннан алтыға. Тең үш бөлінген бір оннан алтыны ондық бөлшекке айландырып жазатын болса он алты бөлінген он болады. Тең үш көбейту бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшек қалпынша екінші бөлшектің алынуымен бөлімінің орындарын ауыстырайық. Тең болады отыз бөлінген он алты. Яғни икісіміз тең болады отыз бөлінген он алты. Бір жауап мынау, бір жауабы мынау. Келесі алтыншы есеп. Икіз тең болады, икіз квадрат тең болады. Осылай. Икіз минус икіз квадрат тең болады нөл. Жақшаның алдына біз икізді шығарамыз. Жақшаның үстіне қалады бір минус икіз тең болады нөл. Жеке жеке нөлге теңестіреміз. Икіз тең болады нөл. Бір минус икіз тең болады нөл. Бір тең болады минус икізді теңдіктің келесі жағына шығаратын болсақ плюс икіз. Біздің бір жауабымыз мынау, икіз тең болады бір, келесі жауабымыз икіз тең болады нөл. Осындай бізде екі жауап шығады екен. Вот осылай, назарларыңызға рахмет. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де каналға тіркеліп қойыңыз.